Жаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен аз ғана заттан 2 минутта дайын болатын коктейльдер әзірлейміз. Міндетті түрде видеоны соңына дейін көріп, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ыстық кейде шөліңізді басатын коктейльдерді үйде жасаңыз. Ең алдымен осындай бананымызды алып, жарты бөлшегін кесіп алып, жартысын келесі коктейльге алып қалатын боламыз. Біз екі түрлі коктейль жасайтын боламыз. Қазір жасайтын коктейліміз тек қана бананнан болады. Бананды осылай ұсақтап турап алып, үстінен 100 мл шамасында сүтімізді құйып, үстінен мороженойымызды салатын боламыз. Қалаған өзіңізге ұнайтын мороженойдың осылай жарты бөлшегін салсаңыз болады. Міндетті түрде сүт мұздай болу керек. Мен 100 мл шамасында алдым. Қалауыңызша көбейтуге болады сүттің мөлшерін. Барлығы салқын болса, коктейліңіз салқын, өте дәмді болып шығады. Осымен біздің коктейліміз дайын. Енді екінші коктейлімізді жасауға бастаймыз. Осылай стаканға құйып дайындап қойдым. Енді екінші коктейліміз үшін қалған банандарымызды ұсақтап турап, ыдысымызға салып, үстінен қалаған жемісіңізді салсаңыз болады. Мен замороженный черешня салдым. Қалауыңызша жаңа піскен болса, тіптен керемет болады. Құлпынай немесе малинаға ауыстырсаңыз да өте керемет болып шығады. Үстіне мороженойымызды салып, сүтімізді құйып, барлығын блендермен араластырып алатын боламыз. Осымен біздің коктейліміз дайын. Екінші коктейлімізді дәл солай дайындап алдық. Өте дәмді, өте керемет болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіз. Ыстық күнде шөліңізді басатын, ыстығыңызды басатын өте дәмді коктейльдер болып шығады. Басқа да жемістерді қолданып міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте керемет, өте дәмді болып шығады. Достар, менің каналымнан басқа да қызықты рецепттерді көре аласыздар. Каналға тіркеліп, подписаться батырмасын басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған арайлым. Баршаңызға рахмет.